Түркістанда жаңа олимпиада орталығы ашылды. Әр кірпішінде тарих тұнған киелі мекен енді заманауи алып шаһарға айналуда. Бұған жергілікті билікпен қатар бизнес өкілдері де атсалысып келеді. Сөзімізге дәлел, жаңадан бой көтерген спорт және сауықтыру кешені кәсіпкерлердің жеке қаражатына салынған. Мұнда спорттың 10 түрі бойынша жаттығу жүргізуге және жарыстар өткізуге мүмкіндік бар. Ер түріктің бесігі, екі дүние есігі деп мағжан жырлаған Түркістан мың жылдықтарды еңсеріп жатыр. Тарих тармағында ескірмей, керісінше күн санап Гүлстанға айналып келеді. Бұл ретте жеке тұлғалардың да үлесі жоқ емес. Айшықты дәлелі, күні кеше тарихи шаһардың тынысы тағы бір кеңейді. Меценаттардың мұрындық болуымен су жаңа спорт кешені бой көтерді. Халық үшін нысанның аса маңызды екенін аймақ басшысы да айтпай жасырып қала алмады. Аталмыш нысан Тимур Құлыбаев пен Данияр Абылғазиннің қаржылай қолдауымен қысқа мерзімде бой көтерді. Олар 2018 жылдың соңында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бизнес өкілдерімен кездесуінде спорт кешенін салу туралы бастама көтерген болатын. Олимпиада орталығының алғашқы кірпіші 2019 жылы қаланған. Жалпы аумағы 4 гектар болса, орталықтың өзі 15 мың шаршы метр. Кешен барлық әлемдік стандарттарға сай деп айтуға болады. Негізгі бөлігі 1000 көрермендік орны бар әмбебап спорт залы. Олимпиадалық талаппен салынған 9 жолақты су бассейнін 300 жанкүйер сол жерде отырып тамашалай алады. Дәстүрлі спорт түрлерінен бөлек мұнда тіпті хамам, монша, сауна, конференция залы, тіпті массаж бөлмесі де бар. Ол аз десеңіз, атақты про спорт медициналық орталығының бөлімшесі де осында. Спортшыларды жарыстан кейін оңалтуға, әрі жарақаттарын емдеуге барлық жағдай жасалған. Түркістан тарихи, мәдени және туристік салада көш басында болса, енді спорттан да ел біріншілігін бермейтін негізгі аймаққа айналу үстінде. Спортта жеңіс болу үшін, бұқаралық спорт даму үшін осындай спорттық кешендер ашылу қажет. Бүгін міне киелі Түркістан қаласында керемет халықаралық деңгейге сай олимпик спорт орталығы ашылды. Бұл жерде балаларға, әсіресе жастарға өте жақсы жағдай жасалған бір көптеген спорттық залдары бар, олимпиадалық жүзу бассейні салынды, қонақ үйі бар, спорттық медициналық орталығы бар, жақсы бір керемет спорт кешені ашылып жатыр. Бұл жерде тек қана осы Түркістан қаласының жастары, балалары емес, одан басқа мына ұлттық құрама командаға да осы жерде спорттық жаттығу жұмыстарына сәйкес осы жерде болады, осы жерде республикалық халықаралық деңгейде жарыстар өтеді деп білеміз. Сондықтан құтты болсын, шын жүректен құттықтаймыз. Айта кетерлігі, бұл кәсіпкерлер ұйытқы болған жалғыз бастама емес. Өңірлерді көркейту ісі бұрынырақ басталған. 2013 жылы Тимур Құлыбаевтың ұсынысымен аймақтарда спорттық сауықтыру комплекстері салына бастады. Іскер топтың көздегені тек кешеннің өзі ғана емес, елдің әлеуметтік экономикалық динамикасын арттыру еді. Мәселен, күні кеше ғана ашылған олимпиада орталығы жергілікті халықты жұмыспен қамтуға жағдай тудырды. Сондықтан кәсіпкерлердің игілікті ісіне жұрт та, аймақ басшылығы да, бастысы спортты қол еткендер дән риза. Айзат Қайырлыбекқызы, Атамекен бизнес арнасы.